Ну что ж, уважаемые дамы и господа, перед вами супербой, и этот бой требует ваших супер аплодисментов на ринге! Вот так, слева от меня боец. Его вес составляет ровно 100 килограмм, рост 8 сантиметров. Чемпион Узбекистана по кикбоксингу, мастер спорта по ММА. Команда «Ахмат», Узбекистан, профессиональный рекорд. Одна победа, ноль поражений и ноль ничьи. Ему 22 года. Встречаем Абдулкамилов Лазизбек! И его соперник в синем углу. Весовая категория 93 килограмма, его вес составляет 92 килограмма. Рост 196 сантиметров. Чемпион Азии по грэпплингу, чемпион Азии по манкартёну, чемпион Корейской Республики по боевому самбо, профессиональный рекорд, 4 победы, 2 поражения и 0 ничьи, мастер спорта по ММА, команда Fighter KG, Нарын, тренер Чекиров Кенджибек, ему 25 лет, Садырбекулу! Итак, боковые судьи, минус один балл бойцу красного глаза, перевес. Бойцы в середину. На Лазизбек Абду Камилов, был өзбекистандық мушкер, ошентеп, анын салмағы 93 килограммдан көп болып кеткендіктен, демек, бір ұпай алынды. Бір ұпай деген бұл дерлік бір раундты атандашына алдыру еді дегенде білдіреді. Егер де беттеш ақырқы үшінші раундын ақырқы гонкына чейін болу тұрған болса, анда Узақ Сабырбек ұлына әлбетте бір топ пайда деп айтсақ болады. Бірақ Узақ Сабырбек ұлы аға чейініле аяғына жеткірбей игілік жаратқанға әрекет қылады. Fighter KG спорт клубында Кенжебек Чекировтың қоласында машыққан Узақ Сабырбек ұлы 25 жашта. Ал ақ киімшен көкбұрыштан шыққан біздің мекендесіміз. Ал енді Өзбекстанның кикбоксинг бойынша чемпионы Лазизбек Абдукалимов, азыр болса Абдукамилов мына актидулугун көрсөтөм деп, бирок ал партерде мына жерде далысы менен калып отурат. Узақ Садырбек уулу буга чейин 6 таймаш өткөргөнгө жетишкен, ошонун 4-өсүндө жеңүүчү аталган. Назыр Узақты кадимкидей колдоого алып баштады. Тилек Жээнбеков мына арт жакта туруп алып кадимкидей өзүнүн кеңешин берип атат. Тилек Жээнбеков дагы да ушул 93 килограмм салмак чендиригинде беттешет. Андыктан ушул өзүнүн салмагындагы Кыргызстандагы дагы бир нече мушкерлерди даярдап атканы албетте бул өтө жакшы. 1 метр 96 сантиметр бұл Узақ Садырбек ұлының бойын ұзындығы. Мына ұшыл ақ кейімшен, ал ақ чолоқшымен шыққан біздің мекендесіміздің бойы дерлік 2 метрге жақын. Ашықша салмақ жоқ, таптақыр жалаңғына бұлчыңдан тұрған, тарамыштан тұрған Узақ Садырбек ұлы. Азыр мына жерге отырып қалған қарғас болды, бірақ бұл ауалдан ертерек құтылып кеткенге әрекет жасашы керек, құтылып шыққан сияқты. Ошынсы дағы Лазизбек Абдукамилов ауалды көзөмөлдөн чыгарбай турган учуру болчу. Кандай сонун тейк даун көтөрүп туруп, өзүнүн салмагын кошуп туруп Лазизбекти Узакына жерге чапты. Азыр эми акырын башын чыгарып алыш керек болот. Кайрадан көтөрүп чапкан тагы. Албетте ар бир тейк даундун өзүнүн упайлары бар. Мына дагы бир ирет жерге жыкты. Мына оң тарапты көздөй дейт. Мына оң тарапты акырын артта биз мына ошентип Кенжебек Чекировтун активдүү кеңештерин көрүп атабыз. Бул ирет артка өттү. Узақ Садырбек уулу албетте бул жупта фаворит экенин билинип турат. Узақ кадимкидей беттеш башталгандан бери өзүнүн үстөмдүгүн жокко чыгара элек. Бет талаштыра чабуулдар Лазизбек Абдукамиловко өтө ыңгайсыз учур.
Бұны бұл ауылдан қантып құтылып кетеді болды ке. Бірінші раунд соңына жақындап келе жатады. Жана ушул уақытысынан ерте беттешті бүткенінгі мүмкіншілік болып келді екен. Бұтын қайрыған қаркет жасады ле. Ошылы ұшырда Лазызбек тағы. Бұт қайрығанға өтті. Шу жерден бұтты қайрып кетіші мүмкін бе? Менің ұнша мүмкін емес. Бірақ Тәжікстанның, Өзбекстанның кешірістерін секунданты мына ушул аяғына чейін бұтын қайырып кетуісін өтінділе, бірақ ал еш жүзін ашқан жоқ әлбетте. Бұндай жерден бұт қайырып кету оңы емес. Қайрадан шабуылға шықты Ұзақ Садырбекұлы. Джокерлік самбо бойынша Қырғызстанның чемпионы. Греплинг бойынша Азияның чемпионы. Панкратион бойынша чемпион Қырғыз Республикасының. Ушул жалаң чемпиондық намдарды алып жүрген Ұзақ Садырбекұлы азырдағы ушул чемпиондық беттеште сунушталатат. Толығы менен бірінші раунд біздің жердешіміз Ұзақ Садырбекұлының пайдасында деп айтсақ болады. Егер де ушул 10 секунд ішінде бір нәрсе өзгеріп кетпесе, жоқ, мына бірінші раунд дерлік соңына шықты. Гонг түгітіп отырады екен, мұшкертең, мына гонг жаңырды. V59 Profight 24 турниріндегі ең негізгі беттештердің бірі 93 кг салмақ чембір дегенде. Ұзақ Садырбекұлы жаңа Лазбек Абдукамиловтың ортасында болып отырады. Ой, азыр қандай мына соның соққылар іш жүзіне ашуда. Ұзақ Садырбекұлы толығымен үстемдікті өз тарауына аударды. Ең азыр сериялы соққыларды бүтеміз. Мына бетталаштыра шауыл, үстектен бостық. Қалысы даяр тұрады, керек ұшырда беттеші тоқтыта қалғанға, әткені бір ашықша соққы өтіп кетсе діле, мұшкерге түзден түс, кейін денсаулығына тәсір беріші ықтимал. Қара құшым еге соққын қол қойды, ұшындықтан арт тараптан соққы ұзатқан жоқ тағы Ұзақ Садырбекұлы ұшынтепіна бұл беттеште игілік жаратты. Лазбек Абдукамилов екінші раундтың алғашқы секундаларын діле ұшынтеп мекендешімізге тұрыштық бере алған жоқ. Ұшыл VF Global турнирінен орыс салмақтағы жеңушісі дал ұшыл чемпионы Тілек Жээнбеков ал өзі тақтығынға шықты. Ұзақ Садырбекұлы азамат дейірлік алсыз жағы жоқ керекені. Дәлел деді келечегіне көп нәрсені күтсек болып, бұл мұшкерден болған 25 жасты кенін еске ала тұрған болсын. Әлбетте алдыда талай игіліктер ұшыл Ұзақ Садырбекұлын күтіп тұрады десек болшыдай. Байцев середину.